Президент сайлауына шет мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардың байқаушыларын аккредиттеу аяқталды. Сайлау науқанына сыртқы істер министрлігінің ұсынуы бойынша тағы 146 байқаушы қосылды. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының мүшесі Татьяна Ахлопкова мәлімдеді. Оның айтуынша, олардың басым бөлігі сайлауда байқау жөніндегі екі миссиядан, сондай-ақ бір халықаралық ұйым мен төрт шет мемлекеттен. Орталық сайлау комиссиясы 858 байқаушыны аккредиттеді. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігінде 37 мемлекеттен бұқаралық ақпарат құралдарының 168 өкілі тіркелді. Осылайша президент сайлауында шет мемлекеттердің халықаралық ұйымдар мен шетелдік бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің 1026 байқаушысы жұмыс істейді.